Өздеріңіз білетіндей, бүгінде Қошқар-ата радиоактивті және отты қалдықтар қоймасында проблема орын алуда. Оның шешімі қалдықтар қоймасын қалпына келтіру болып табылады. Сіз басқарып отырған министрліктің қоршаған ортаның сапасын жақсарту бюджеттік бағдарламасын жүзеге асыруда және оған 4,7 миллиард теңге қарастырылған. Оның ішінде Маңғыстау облысының қоршаған ортаны қорғау объектілерін салуға және реконструкциялауға 4,5 миллиард теңге бағытталған. Сонымен қатар, Қошқар-ата қалдықтар қоймасын қалпына келтірудің бірінші кезеңі бойынша игерілмей қалған қаражат 2,1 миллиард теңгені құрады. Іске асырылу кезеңі 2020-2025 жылдар екенін назарға алатын болсақ, жоспардың тек 11%-ға орындалғаны, ал іске асырудың алғашқы жылдары игеру жалпы құнның 10,8%-ы, яғни 1,8 миллиард қана теңге құрғаны таңғалдырады. Сондықтан қоршаған қорғау, ортаны қорғау объектілерін салу мен реконструкциялау бойынша меніңше оң динамика жоқ деуге болады. Осыған байланысты, Зульфия Болатқызы, түсіндіріп беріңізші, аталған бюджеттік бағдарлама қаражат толық берілсе де, оны игеру пайызы неге соншама төмен? Өзіңіз айтып кеткендей, әлбетте Қошқар атаны рекультивация жобасы өте маңызды. Осыған байланысты өзіңіз айтып кеткендей, былтыр қаражат толық көлемде бөлінген болатын. Бір айта кететін жайт, осы жоба нысаналы трансферттер негізінде Маңғыстау облысының әкімдігіне трансферт негізінде жүзеге асырылады. Былтыр 905 гектар рекультивациялануы керек болды, оған 3 миллиард теңге бөлінген болатын, алайда 254 гектар жер ғана рекультивацияланды. Оның негіз басты себебі, біз былтыр Маңғыстау облысының әкімдігінен осы жобаны жүзеге асыруға бағытталған кейбір іс-шаралардың бағасының және құнның өзгеруіне байланысты жобалық сметалық құжаттаманың қайта қаралу қажеттілігі жөнінде біз хат алған болатын. Біз өкінішке орай Маңғыстау облысының әкімдігі осы жобалық сметалық құжаттаманы қайта қарастыру үдерісі өте ұзаққа созылып кеткен. Осыған байланысты биыл да біз сол бұрынғы жобалық сметалық құжаттама шеңберінде қаражат қарастырып отырмыз. Әзірше Маңғыстау облысынан біз қайта қаралған құжаттаманы алған жоқпыз. Бірақ оны алғаннан кейін біз заңда қарастырылған ретпен тиісті іс-шараларды қарастыратын боламыз және тиісті қаражатты қаржы министрлігімен пысықтайтын боламыз. Бірақ бір айта кететін жайт, осы Қошқар-ата жобасы маңыздылығын ескере отырып, ол біздің министрліктің ұдайы бақылауында тұр.